Заправщик болу оңай емес. Чё там? А, қазір. Саған мына ручкасы керек па? Мә. Әкел ақшаңды. А, тоқта. Мә. Так, ақша таптық. О, келесі адам грузовик. Машинаны жуып бер дейді ғой. Так, сенікін қазір шайып берейін мен алдымен. Жақсылап тұрып, сумен, одан кейін губкамен жуып бермеймін ба, да? Нанай, нанай, нанай. Е, мынау чё за боқ? А? Мә. Фу, мынау ақшам боқ болды ғой. Жарайды. Мына мына жаққа қоя салайық. Әйтпесе боқ болып қалды ғой. Так, саған чё там? Ручка керек па саған да? Ручкаң сынып қалды ма не? Қазір проблеманы да жөндеп беремін ғой, смело. Так, ручка, ручка, ручка. Қаяқта еді ручка, ручка? Чё-то таппай жатырмын ғой. Күте тұршы, күте тұршы, тауып алайыншы. Ручкалар қай жақта еді өзі? Так, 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 ручка осы жердің бір жерінде болу керек еді ғой, а? Е, в общем, ручка жоқ мына жақта. Балтамен. Мә. Мә, осы жетеді саған. Құр кет әрі бір. Деген жерде кеме. О, полицей. Сізге не керек? А, розыск, давай, давай. Құры. Короче, мына жаққа қойып қояйық. Розыск болып жатыр дейді. Осы адамды көрсем, маған айт дегендей қылып тұр ғой. Так, мынау чё за грузовик? Өлең шығып тұр ғой. 20 доллар дейді. О! Изи ғой, изи. Маған подароктар алып келіп берді ғой. Ё-моё, не болып кетті өзі? Так, келесі адам. Чё там, саған не керек? Бензин заправка дейді ғой. Так, мынау сен емес па? А, жоқ, ол емес. Так, саған қандай заправка керек өзі? Қайсысы еді мынау? Апа, о, ей, ала алмай қалдым ғой. Ёп, тігідік. Ей. О, мә. Те тұр, те тұр. Мә. Екі есе ақша берсейші. Ей! Тағы бер ақша. О, мал. Екі нәрсесін істеп бердім, маған бір ақ нәрсеге берді ақшаны. Так, саған чё там? Морковь дейді. Ей, клоун. Қандай морковь? Бұл жақта морковь сатпайды. А? Клоунсың ғой сен таза. Саған бургер или динамит, чё там? Андай, не нәрселер керек? Пиқ. Руль. Ей, ё-моё. Құр кет әрі бар. Кеме жүреді. Чё там, саған не керек? А, сен маған беріп отырсың ба? А, курьер ма анау? О, ақша, ақша. Так, сізге не керек? А, тағы да бандит па? А, шляпаны ұнап тұр маған. Берші шляпаңды. Е, не болды, түр? Түрін ұнамай тұр ғой маған. Ұнамайтын түрмен қарап тұрсың ғой маған чё-то. Мен де полицейский болып көрейін да, қоя салайын жаққа. О, бандит келді ғой. Қолыңды көтер дейді. Заправка құйып бер маған, жасыл дейді, тез дейді деп жатыр. Так, қазір, братан, қазір құйып беремін. Только атпа, иә? Атпа, атпа. Пистолетпен өзін атып жіберейін ба деп едім, бірақ атпай ақ қояйыншы. Қазір мен, достар, қараңдар. Бір хитрость жасаймын қазір. Ха-ха, машинаны полный бензин қылам. Сөйтіп та жағып жіберемін қазір сені. Атуға духың жете ме ал? Атшы ал. Духың жете ме ал? Айтшы, айтшы. Жетпейді духың. Давай, жанып өл. Ха-ха-ха-ха. Анау не, Майнкрафттағы нелер сияқты, қараңдар. Деп отыр ғой. О! Әке. Рахмет. Доставка. Жақсы болды. Чё там? Саған не керек? Клубника? Е, клубникасы несі? Клубника сатпайды біз жақта. Біз жақта мынандай нәрселер бар, міне. Так. Клубника сұрап тұр ғой, клубника. Не берсек болады бұған? Или өткізе саламыз ба? Так. Болмай қалды. Кетір, кетір, кетір. Ақшаны алып алайын. Опа! Ей, мә. Чё там? Давай. Келесіде көріскенше. Тағы да келіп тұр. Клубника жоқ просто. Сізге чё там? А, посылка. Рахмет. Ой, би, бургер. Фу. Шіріп кеткен бургер ғой мынау. Әке. Пончик керек дейді. Мә. Мә. Давай. Шляпаларды алып қаламын мен полицейскийлардың. Сондай әдетім бар енді, ренжімейсің. Так, мына ақшаның бәрін салып қоймасақ, Ё-моё, мынаның машинасы быт-шыт болып жатыр ғой. Ё-моё. Өзіне жегізіп жібергенсің ғой. Так, так, так. Мынаған не керек өзі? Ана машинасын жуу керек қой ана. Быт-шыт болып жатыр. Мынаны лучше жандырып жіберген, жандыра салған жақсы ғой ана машинаны ше, жуып бергенше. Салақ адам екен өзі. Ана клоун бас киім. А, жоқ, о, о, міне, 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 ақша. Так, міне саған. Уф. Ё-моё, давай. Болмайды, сен никак жууға келмейсің вообще. Так, посылка ма? 20 доллар дейді ғой. Құр кет бар әрі. Мынау не? О! Мә. Мә. Мына, керек емес заттарды лақтыра берейік. Зато бізге ақша береді де. Мә. О, пачка доллар. 400 доллар алғансың ғой. От души, от души, да. Динамиттер, пистолеттер бізге керек емес, по идее. Динамит керек, бірақ пистолет керек емес. О, руль міне. Мына рульді тоже. Ей, ей, қысылып қалды ғой аяқ. Опа. Мә. Керек емес заттарды. Короче, осылай мына машинаға өткізіп тастасақ, ақша береді ғой. О, тағы да доллар. Ту, мына пибилап сигнал беріп күтетін да ше. Мына заттарды өткізіп жатырмын. Қазір очередь болып жатыр, очередь. Ёптігді, ақшаның бәрі болады енді. Так. Мына мусорлардың бәрін беріп тасташы, күте тұр. О. Всё. Мә. Шайтан келді, ё-моё. Не дейді анау? Не дейді? Дым түсіп тұрған жоқпын мен. Құры. А, бензин ба? Так. Сен берсең маған, лучше маған керек қой мындай нәрселердің. Әйтпесе қазір қалған адамдар сұрайды да менен. Йо, енді рульсіз қалай барасың сен? Ей, әкел деймін саған, ей. Әкел, ей. Құры кет. Бермесең. Е, ма, байып кеттім мен, достар, қараңдар, ақша дейтін жетеді менде. Ананас дейді. Какой ананас? Сендер мен не? Саудагер не көріп тұрсыңдар ма не? Кәдімгідей, не деуші еді анау атын? Түф. Жарайды, ұмытып қалдым ше, әйтпесе айтайын деп тұрдым. Ақшаның бәрін сала салайыншы. О, жалпы ақша болды. Е, ана ұйықтап қалыпты ғой за рулем. А? Е, ма, кетті ана. Өміріңді түсінде сүресің дейді ғой, сол сияқты болды ғой кәдімгідей. Так, өте бер. Ана ақшағын қарашы, көбін ай, байып жатырмын кәдімгідей. Чё там? 50 доллар. Өте бер. Келесі адам. Саған. Е, мана кірлі кетті ғой анау. Мә. Кел, жуып берейін. Бағана біреудікін жумай, сенікін енді полностью жуып берейінші өзімді де. О. Так, мынау бандит емес па случайно? Ұқсап тұр мынаған, е? Е, мынау осы ғой. Е, мана. Е! Е, мынау қашып кетті. А, өлді, өлді, өлді. Ұстап алдым. Мә, мына жатып тастағансың ғой. Е, мынау да, ей, мынау сен ғой мынау. Е, мана, полицейскийден қашып жүрсің ба не? Так, заправка жасап берейік, давай. Чё там? Не үшін қашып жүрсің жалпы? Аманшылық па сенікі? А? Ақша бересің ба маған? Е, ақша береді өзі. Мәні. Ақшасын алып алғансың ғой, короче. Ақшасын алып, атып тастайсың ғой, короче. Ей, ё-моё. Мәні. Машасын жарылмай қалғанын қарашы. Жатып тастағым келген негізінде. Так. Мә. Шіріп кеткен бургер бола бере ма не сонда? Таза бургер жемейсің ба не? Шіріп кеткен жей бересің ба не? Біртүрлі адамдар. Так, саған не керек? Заправка. Бензин. Так, мә. Давай. Полицейский кімді іздестіріп жүр тағы да, полицейскийлер? Пончик дейді ғой. А, пончик па? Давай, давай. Так, екі пончик, мә, мә, екеуін де алып кетші. Ема, тоймайды ғой мынау дейтін. Мә, мә. Е, мынау тоймайды ғой кәдімгідей, е? Мә, болды ма, не? Ема, ес аламын ғой мынау, е.